Елбасы жолдауындағы нақты міндеттер жайында әрбір қазақстандық білуі тиіс. Бұл жұмыс тікелей Нұр Отан партиясына жүктелді. Партияның Алматы облысында филиалы аграрлық аймақтың ауылдарын аралауды бастап кетті. Облыс бойынша 19 ақпараттық насихат топтары құрылды. Олар ауыл шаруашылығы еңбеккерлерімен кездесіп, жолдаудың мазмұнымен таныстыруда. Жылқы жылындағы басты құжатта көрсетілген мақсат міндеттерді орындауда шаруалардың да қосар үлесі зор екенін түсіндіруде. Елбасы үкіметке қазақстандық ет, сүт және басқа да азық-түліктің экспорттық әлеуетін арттыруды тапсырды. Бұл бағытта шаруашылық құрылымдары мал басын көбейтумен бірге асылдандыру жұмысын да күшейту керек. Елбасы осы жолдауында да тағы арнайы айтып кетті. Мына ауыл шаруашылығына көңілді қатты бөліп жатыр. Ары қарай бізде сол немен жұмыс жасаймыз деп ойлаймыз. Алыс түкпірдегі малшы қауымына ауыл шаруашылығы атқан елдерді осы жобаменен таныстыруды, түсіндіруді өзімізге мақсат қойып, бүгінгі бір топ азаматтар келіп, мынау Ескелді ауданының малшылар қауымымен кездесу ұйымдастырдық. Бұл өзі ары қарай өз жалғасын табады.